Биылғы қазан айының қорытындысы бойынша елдегі жылдық инфляция деңгейі 4,9% құрады. Ал еліміздің халықаралық резервтері ұлттық қор активтерін қосалғанда 7,13% ұлғайып, 92,4 миллиард ақш долларын құраған. Елбасымен кездескен ұлттық банк төрағасы Қайрат Келімбетов осылай деп мәлімдеді. Ол мемлекет басшысына ұлттық банктың қызметі мен елдегі банк секторын дамытудың болашағы жайында баяндады. Елбасының зейнетақы активтерін бірыңғай зейнетақы қорына аудару туралы тапсырмасын жүзеге асыру жайын айта келе, төраға осы бағыттағы жұмыстар келер жылдың 1 сәуіріне дейін аяқталатын жеткізді. Президент әлемдегі қаржы нарығындағы жағдайға байланысты еліміздің негізгі макроэкономикалық көрсеткіштерінің тұрақтылығын қамтамасыз етіп, валюта нарығындағы жағдайды бақылауда ұстау қажеттігін атап өтті. Кездесу қорытындысы бойынша мемлекет басшысы елдегі қаржы жүйесінің тұрақтылығы мен экономика дамуының қарқынын сақтап қалу жөнінде нақты тапсырмалар берді.